Ақтада көк тайғақтан соңғы екі күнде жүздеген адам зардап шекті. Облыстық аурухананың травматология бөлімінде орын жоқ. Көпшіліктің аяқ қолы сынған. Аяғы тайып кетіп, басын жарақаттап, қабырғаларын сындырып алған 10 шақты адамға күрделі операция жасалыпты. Ал мұндағы науқастардың 10%-ның миы шайқалған. Олардың аяқтан тұрып кету үшін бірнеше ай ем алуларына тура келеді дейді дәрігерлер. Күн райының күрт суытуына орай полицейлер де дабыл қағуда. Бірер сағат ішінде екі жаяу жүргінші апатқа ұшыраған. Сіресіп жатқан мұздың салдарына жүргізушілер көліктерін тоқтатып үлгермеген. Қауіпсіздіктің алдын алу мақсатында кешелі бері жол сақшылары арнайы рейдтер ұйымдастырып, тұрғындарды көшеден өтер кезде абай болуға шақыруда. Келе жатқан көлік құралының жылдамдығын, оның тоқтауы мүмкіндігін көрсеткізгеннен кейін барып жолға шығу керек. Ал біздің қаламызда мысалы кейбір жаяу жүргіншілер келе жатқан көлік құралының оны тоқтай ма, тоқтай ала ма, ол қандай техникалық жағдайда келе жатқан көлік құралын қарамайды да сол жолдың бөлігіне шығып, соның әсерінен жаяу жүргіншілерді жолдың кәдімгі жаяу өтпелерде қағып кету фактілері тіркеліп отыр.